Қала дүкендерінде өндірушісі де құрамы да белгісіз тәтті қаптап кетті. Ата-аналар мен дәрігерлер дабыл қағуда. Мамандар күмән тудыратын тәттілердің бала денсаулығына қауіпті екенін айтады. Тілшіміз Мөлдір Жақанның бейне материалы. Көздің жауын алатын түрлі түсті қағазбен қапталған тәттілерге баланың бәрі әуес. Қалтасында азынаулақ ақша болса дүкенге жүгіреді. Алайда ойын баласы ол өнімді кім өндірді, құрамында не бар, оған мән бермейді. Түстері де жаман болады, көп қант болмайды, аллергиямыз да бар. Сейчас много компонентов. Қазіргі өнімдерде түрлі зиянды компоненттер мен майларды қолданады. Оның қорытылуы қиын. Құжаттарды да сатып алады. Балаларға қауіпті ғой, соның кесірінен жиі ауырып жатады. Дүкендерді аралап, сапасы күмән тудырған тәттілер жайында сұрадық. Кей сатушы тауардың өндіруші компанияларын атап, барлығы заңды екенін айтса, кейбірі тауарлардың құжаты жоқ екенін мойындайды. Міне мен дүкеннен балалардың сүйіп жейтін бірнеше тәтті түрлерін сатып алдым, бірге ашып көрейік. Я, бұл өнімдерде түрлі түсті бояуыштардың барын байқаймыз. Мысалы, мына тәттінің құрамында нақты не бары жазылмаған, ешқандай ақпарат жоқ. Ал мына өнімнің дәмі түгіл, түрі де қорқынышты. Тәттілердің құрамындағы бояғыш заттар бала денсаулығына кері әсерін тигізеді дейді дәрігерлер. Онда ауыр металдар болуы мүмкін. Нәтижесінде баланың иммундық жүйесі әлсіреп, демікпе, қан диабеті, аллергиялық ауруларға шалдығады. Маған көп келеді ондай балалар, мысалы, бір нәрсе тәтті жеп қойып, немесе газировка ішеді тәтті, лимонадтар бар түрлі түсті, түстері өте жарқын, құрамында көп қант болады, одан басқа көптеген консерванттар, дәмдеуіштер және бояуыштар болады, солардың бәрі бірге қосылып, аллергиялық реакцияларды көп тудырады қазір кезде, әсіресе дерматиттер. Санитариялық дәрігерлер сатушылар тамақ өнімдерін сатпас бұрын адал жеткізушілерді таңдауы керек екенін айтады. Бақылау құжаттары мен өнімнің сәйкестігі туралы декларациялар мен басқа да тиісті құжаттамалар мен өнімдерді қабылдау және сатуға жеттейді. Тамақ өнімдерінің оның ішінде кондитерлік өнімдердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау өнімнің қауіпсіздігіне мониторинг жүргізу арқылы жүзеге асырылады. Қаланың сауда желісінен өнімді сатып алу бекітілген жоспарға сәйкес жүргізіледі. Сондай-ақ азаматтардың келіп түскен өтініштер ескеріледі. Өнімнің қауіпсіздігін растайтын құжаттарсыз өнімді сатуға тыйым салынады. Алматы қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше өткен жылы кондитерлік өнімдер қауіпсіздігі мониторингінің қорытындысы бойынша таңбалау жөніндегі техникалық регламенттердің талаптарына сәйкес келмейтін бір өнім анықталды. Ол бойынша тиісті шаралар қабылданған. Мөлдір Жақан, Игорь Волох, Қанат Кигізбаев, Астана Таймс, Алматы.